сұрақ жобасына қатысушы не үміткер болып келген кезде әр адамның ойында мынау дүние болу керек. Жалпы менің жүріп өткен жолым жайлы, менің бір құпияларым мүмкін ашылып кету әбден мүмкін бұл жобада. Өйткені таныстар бар, әңгімелер бар деген сияқты, оның барлығына негізі қатысушылар дайын болып келеді. Заринаны орнына отырғыздық, көңіл күй әзірше жоқ, біраздан кейін мүмкін көтерілер, ал дәл қазір бізде жалғасып жатқан таныстық болу керек ортада. Томирис, келе ғой. Жайғас, Томирис, қалың қалай? Баршаңызға сәлем. Хал жағдайым жақсы, рахмет. Негізі бар ғой, ұшқын атқан көздерді шатастыру мүмкін емес. Мен мысалы жаңа ғана Заринамен әңгімелескенде ұшқын атқан көздерді көрдім. Енді бір мұңмен аралас. Қазір Томиристен көріп отырмын. Бұрынғы жігітіне қайтып келу ойында жоқ па? Жоқ, әлде ақ ниеттің әсері ме? Бұрынғы жігітіме жоқ, ондай ой жоқ. Ақ ниеттің әсері ғой деймін. Ұялттың ғой шақкерім деп отырсың ғой. Кездесу ұнады ма? Ұнады. Болды ма жалпы кездесу? Иә, екі рет кездестік. Екі рет кездестіңдер. Жарайсың, жарайсың. Тұшымды әңгімелер айтылды ма? Өзіңе ұнайтын. Тұшымды дегенді қатты айттың ғой. Содержательный разговор бұл. Болды. Түсінікті. Ендеше қазір ортаға қызық-қызық ақпараттармен екеуміз бөлісеміз дейсіздер ғой. Иә. Онда Ақниет шақырайық ортаға. Келіңіз, Ақниет. Өлген кезде тіпті қатысушылардың барлығы орындарына тұрды ғой. Қатты ұнағансыз ау деймін соған қараған. Бірақ Заринаның ренжісі ренжіттіндей барай. Оңғар, көріп отырсың қыздың жүрегі мына жерде кәдімгідей фарш болып жатқан. Лев, тигр деген әнді қоймасаң болмай ма? Не жайлы айттық жаңа ғана 5 минут бұрын? А сен чё за лев деп шықтың бірде? Зарина, болды, басыңды көтере қойшы. Шах мырза, сенің көңіліңді көтеру үшін қалжыңдап жатыр мына жақта. Болды. Өміріңдегі ең үлкен қайғы осы болсыншы, Зарина. Саған соны шын жүректен тілеймін. Негізі бұл адамның тағдыры, ол үшін прям қатты қиналудың қажеті жоқ. Махаббат мәселесінде бәрі бір-бірін түсінеді ғой. Иә, махаббат үшін ешкімді кінәлауға болмайды. Сонымен екеуінің кездесуі болыпты. Әуелі видеосын көріп алайық. Дайындап кепті. Қандай екен? Талай жылдарды жоғалтты. Бекер кетті қаншама көп уақыт. Адастырды бақыт. Біздер мұңға батты. Неге сонша сүйуге қорықтым? Шын сүйгендер бақытты сонықтым. Сұлуын көріктім, сен маған жолықтым. Сүйгенім бау жазылғасын менің бағыма. Елдің мені жалғыздым. Кешегі видеоға қарағанда жақсырақ. Өте жақсы. Жақсырақ. Бір видеоның ар жағындағы атмосфераны сездірте білдіңіздер жалпы. Яғни ортақ бір вайпта болдыңыз ғой. Ортақ бір толқында. Кім бастайды әңгімені? Ақниет, сенен бастайық па? Томирис, айтып берсін бе? Қызым жолжың, ішке ол осын. Кеттік. Так, неден бастайын? Бірінші кездесуден бастайын. Сол танысқан күні кешке біз кездестік екеуміз. Бір кафеге барып отырдық. Тамақ ішіп, шай ішіп, 3,5 сағаттай сөйлескен шығармыз. Бүкіл тақырыптарды. Бүкіл тақырыптарды талқылап, бір-бірімізге ашылып, негізі сөйлесіміз өте күшті, ашық болатын. Қатты ұнады сол кездесу. Одан кейін кеше кездестік. Кешегі кездесуіміз, бірінші кездесуімізге қарағанда енді кішкене басқаша, активный дейді. Бір жерге барып, ойындар ойнап, PlayStation, теннис. Және кеше де бір сөйлесуіміз болды. Ұнаған да, ұнамаған да. О, ұнамаған не? Ұнағанын көріп тұрмын, ұнамаған не? Саған не жоқ, сізбедім. Сен қайдан білесің оны? Микрофон қайда?
Мен ойлайым, қазір Тамирисі қызыр етінде бір түсініп отқан сияқтым, себеп жана мұңайып отыр да. Мен сразу түсініп қойдым, сен жанағы үміткерің стримда қыздармен көп отырады, қыздармен көп сөйлеседі, соған қызғанып қалған сияқтысың ғой, десең. Айсел ол стримда не істеп жүрсің? Мен енді жоқ, тиктокта ректан шық қала береді да, қайта-қайта. Қала береді, өзі шығады, сен емес. Потому что я барлығы жана, біз енді бір болайықтың көп несіне лайк басамыз ғой тиктоктан. И жаңағы үміткер келді деген сияқты көп шыға береді да, қарасам уже астында уже ректа стримда отыр екен көп қыздармен. Көп қыздармен, ылғи қыздар жинамаған қасына. Еще қыздар деген жазып жатыр, о неге бір болайыққа бар, неге бізді үйтіп тастап кеттің деген сияқты. Тамирис қызғанып қалған сияқты соған. Ой ғой, шын бе? Ой қой, сен әлі қызғана алмайсың бұл жетті. Жоқ, қызғана алмайсың. Неприятно. Екі рет кіргем стримға, шынымен де қыздар деген толып тұр. Бәріне ұнайды. Негізі ақылды қыз болсаң, ол стримға сен де кіріп, жаңағы ақ ниет ерекше жігіт екен шын мәнінде деп территорияны белгілеп қоймайсың ба, мына жерде мен бармын деп кәдімгі. Ерте деп ойладым, сол үшін үндемей қарағанмын жай. Үндемей қарадың ба? Иә. Қарашы ақ ниет енді, стримге кірсең де қызғанады екен. Иә, тикток кәсіптерінің бірі деп айта аламын. Енді жұмыстың бірі ғой. Иә, ол жақта арнайы өзінің форматы бар, сөйлесетін адамдар бар. Қазір ешкімге өтірік емес, тикток желісі жақсы табыс. Әрине. Сондықтан стример қыздар болады, ұлар болады. Оқырмандарымның көбісі қыздар. Жасырып жатқан ештемем жоқ. 93%. Неге екенін білмеймін, бірақ қыздар дейсің. Қа, көбінесе солай түседі. Сондықтан барша мен айтқандай шындықпен, ашықтықпен жауап берген жақсы көремін. Дегенмен оларға кейде мықты терең ақпараттар қызық болады. Соларға жауап берде бірдеңені жеткізбеймін мысалы. Бірдеңені айтпаймын. Тамирис, бүгіні бар ғой осы стрим жайында айтып берейінші. Түнгі екі ма үш па білмеймін, оянып кетсем әлекең жоқ қасымда. Сосын қайда деп жаңағы басқа неге барсам, өзі қасында бір досы, қасында екі қыз, төртеуі стримда отыр мәзі болып түннің бір уағында. Ойла қойым жайма мына кісінің көз, сосын қатты ұйқым келіп тұрды, жарайды отыра берсін деп кеттім. Сөйтсем білмеймін, негізі ол қауіптенетін дүние ме жалпы? Мен қауіптенген жоқпын жалпы. Жарайды отырса отыра берсін дедім де кеттім мысалға. Камила ханым, Назгүл мен Нұрлан солай бір бірін стримнан көріп танысты ғой, қазіргі кезде бірге деген сияқты. Қауіпті деп тұрсың ғой демек. Негізі бар ғой, 30-дан асқандар үшін қауіпті емес бұл. Жастардың темасы бұл, біздікі емес. Негізі бар ғой, кездесудегі әсер жайлы айтып берші. Мысалы, Тамириспен бардың алғашқы кездесуі. Енді студияда қобалжисыңдар, ашық әңгімелесе алмайсыңдар, жеке отырдыңдар. Тамирис қандай екен, қандай мысалы тұстарына назар аудардың, қай тұстар аудардың? Мүлдем басқаша болды әңгіменің бәрі. Сіз айтқандай, арнадан тікелей эфирде толығымен шынайы болу қиынға соғады. Әңгіме ұнады. Тамирис бәрін шын айтып берді деп ойлаймын. Яғни жасырған жоқ, иә? Иә, ештеңе жасырған, мен де жасырған жоқ, жасыратын ештеңе жоқ. Бағдарламада болсын, шынымен бірде болсын. Айтқаным, екі кездесу де ұнады. Сол үшін осында келіп отырмын дейсің ғой. Енді Тамирис, жалпы алғашқы кездесу, жалпы адамды тану үшін, адамға ғашық болу үшін 3 секунд уақыт керек. Алғашқы әсерді қалыптастыру үшін жалпы жарты сағаты жеткілікті. Мысалы, ақниеттен алғашқы әсеріңді сипаттай аласың ба мысалы? Қандай жігіт деп бірінші болып көзге көрінді? Өте күшті. Өте күшті? Иә. Шынайы деп айтасың ба? Мысалы, айтқан әңгімелеріне сендің бе? Жоқ әлде өтірік айтып тұрғандай болды ма? Жоқ, наоборот. Сразу ашылды, қалай, как она есть, бәрін айтып, саған өтірік соққым келмейді, шындығын айтайын деп бәрін күшті айтып берді. Өміріндегі бүкіл жаңағы жайттар жайлы, мысалы, әрине сен үшін мысалы бір триггер мәселе, жаңағы ажырасқан жігіттерді қарастырудан қорқамын, өйткені олар бір рет мысалы жарын тастаса, мені де тастап кетуі мүмкін. Өйткені тағдырынан ондай жағдай өткен деген қорқынышы болған. Логика бойынша соны сұрауың керек еді. Жағдай қалай болды, не болды? Яғни түсіндіре алды ма саған? А, ақниет, түсіндім неге екенін, сенем саған дейтіндей бір деме болды ма? Иә, мен одан сұрадым. Бұрынғы әйеліне есть ли шанс, что ты к ней вернешься дегенді сұрадым. Өте дұрыс сұрақ, иә. Маған бүкіл шындықты айтып берді. Айтып берді. Енді бәлкім ыңғайсыз шындық шығар, бәлкім айтқысы келмейтін шығар эфирде, бірақ енді нәтижесінде қайтып беру бару мүмкін, ықтималдығы бар ма? Мен 0% деп санаймын. 0? Иә. Яғни өткен жаңағы жабылған парақша.
түсінікті. Тамиристің тағдырында қызықтырған дүниелер бар ма? Иә, сол қарым-қатынас жағынан болған жағдайды толығымен айтып берді. Енді тек жақсы жағына айтамын Тамирист. Тек қана жақсы жағына. Тек қана жақсы жағына. Соңғы сұрағымды қоямын, сонымен қатысушыларға кезек берейін. Мына жерде Тамирист ыңғайсызданып айтқан дүниесі өткен таныстықта анасының мәселесі болған еді. Соны талқыладыңдар ма? Оны да талқыладық, қарсылмасаңыз. Мен оны ол кезде айтқан жоқпын, бірақ бүгін ойлағанмын жалпы. Қалай менің көмегім беріледі деп. Сондықтан рұқсат болса, мен ойлағам сіздің анаңызбен оңаша кездесіп, бәлкім әңгіме айтуға болатын шығар. Бірақ сен өткен жолы айтқан едің ғой, ақниет, әуелі жаңағы науқас өзі мойындау керек, өзі соған талпыну керек деп. Қазір мысалы Тамирис қалай жауап береді енді анасы? Жалпы кездескісі келе ме, емделгісі келе ме? Әрине кездескісі келсе және оның бәрі болса, және мен бір ақпарат, бір білім беріп, бәлкім оны оятатын да шығармын. Бәрі мүмкін. Бәрі мүмкін. Енді анаң көрген шығар, иә, алғашқы эфиріңді, ақниетпен таныстығыңды не деп жатыр? Өте қызық. Шынымен осы көп жылдың ішінде мамам ешқашан өзі ішімдікке тәуелді деп мойындамаған. Мен ондай емеспін, жай ғана кейбір кезде деп мойындамаған. Бірақ ақниеттің осында келгені алланың бір белгісі шығар, білмеймін. Сол кезде ақниет бірінші рет осы эфирге келген кезде мамам именно осы күні эфирді қараған болатын. Хотя по идее ол қарамайды осы бағдарламаны. Соны қарап үйге келсем, айтады маған, сен эфиріңді көрдім дейді. Мен сол кезде кішкене ыңғайсыз болып кеттім. Кешірім сұраймын дедім. Кешір, мүмкін ауыр сөз айтқан шығармын сен туралы эфирде деп. Ол маған айтады, жоқ, бәрі жақсы, мен мойындаймын. Және саған осындай жігіт келгеніне қуаныштымын, мүмкін шынымен де оның көмегіне жүгінем деп айтты. А, анаң өзі айтты. Иә. Мәссаған. Бұрын айтпаған, ақниет келді, көрді, естіді, айтты. Дайынсың ба? Әрине. Бұрын сонда айтпағаны қазір көзінен көрініп тұр, қарашы, жасарып тұр көзі. Ешқашан мойындамады, яғни. Үйден кетем дегенде, ана тоқта деген кезде, мама қойшы деген кезде мойындаған жоқ. Мойындаған жоқ. Сен өзің түсінесің ғой, мүмкін барып емделеміз, закодироваться етеміз деген. Маған оны керегі жоқ, мен ондай емеспін ғой, ешқашан мойындамаған. Ал именно сол күні мойындап жарайды, мүмкін шынымен де емделу керек деп қатты сол күні таңғалдым. Бар ма ондай мүмкіншілік? Әрине. Алдыменен кездесіп әңгіме айту. Алдыменен сұрастыру. Жайды түсінгеннен қалай жұмыс жасау керек екенін бізге белгілі болады. Қалай кездесу? Мысалы, Тамириссіз кездесумен. Тамириссіз болсын, бірге болсын. Ең бастысы анаңызға ыңғайсыз болмау, дискомфорт туғызбау. Сол кезде ғана адам бос ретінде өзін ішіндегісін айта алады. Бәлкім кейбір дүниелер Тамиристен ыңғайсызданып айта алмайтын шығар. Ол да мүмкін. Сондықтан ең жақсысы оңаша кездесу. Бірақ кейін және қызыммен бірге келемін десе, ода тұрған ештеңе. Міне, қандай айттың ғой, таныстықтың арты бәлкім сенің өміріңдегі ең үлкен мәселелердің бірін шешетін бір жаңағы алғы шарт болуы да мүмкін енді. Үлкен махаббат болмаса да, үлкен махаббат та болып кетуі мүмкін, менің көзімше, білмеймін. Айжан, көріп тұрсың ба үлкен махаббатты? Иә, мына жерде қош келдіңіз, ақниет. Қош көрдік, көп рахмет. Сіздің Тамиристің өміріне өте жақсы белгі беріп жатқаныңызды біз байқап отырмыз, ол үшін өте қуаныштымыз. Және Тамириске сұрақ қойғым келіп тұр. Осы жерде сен өзіңнің ер азаматыңды, яғни болашақ жарым ретінде көре аламын деу үшін саған қанша уақыт керек? Және ақниеттің бойынан болашақ жарым ретінде көре аламын деген хотя бы бір екі полочка бар ма? Булочка. Хотя бы бір екі полочка бар ма? А, полочка, кондитер булочка деп отырмын. Адамды біліп тану үшін кеуге шығатындай жарты жылдай уақыт керек маған. Ақниет, полочка дейсің ба? По десятибалльной шкале деп санайтын болсам, жеті деп айта аламын. Жеті? Да.
Бремен кетейік. Е, дияр. Қазақта андай сөз бар ғой, анасын көріп қызын ал дейді. Тамир, сен қаншалықты жаңағы ішімдікке, шылымға сен өзің жақынсың, қаншалықты жақынсың? Егер де өзің сондай жаңағы ішімдікке кішкене болсын жақын тәуелділік болса, сен ертең өзіңнің анаңның өмірін жалғастырам деп қорықпайсың ба? Қайталайым деп қорықпайсың ба? Қайталайым деп қорықпайсың ба анаңның өмірін? Жоқ. Керісінше, мен үнемі мамамның осылай ішіп жүрген көргеннен соң, өскенде оның қателіктерін қайталамайым деп сүргем. Менің балаларым болашақта мен сияқты қиналмасын деп, керісінше мен ішкім, ішімді кішкім келмейді. Ішкем, я, жас болғаннан соң құрбылармен қыдырдық, бірақ қазір жарты жыл болды, мүлдем алкоголь ішпеймін. Және болашақта... Рахмет, бауырым, қош келдің. Қош көрдім. Мен саған сұрақ қойын деймін. Тәуелділікпен мен де сол бетпе-бет келген адамды, күрескен адам ретінде. Мен шатаспасам, тәуелділікте ремиссия деген нәрсе бар. Дұрыс айтасыз. Сол ремиссия кезінде қалай күресуге болады, қалай алдын алуға болады. Сенің өзіңде де өткен өміріңе тәуелділік болды деп атсын, тоже ремиссия деген нәрсе болмай ма ол ауруда? Иә, дұрыс айтасыз. Мен қазір мысалы социумда жүрген мүше болды. Жалпы тазалығыма 8 ай болды. Енді ішінде 16 орталығында дайындайды арнайы. Социумда адам қайтан беріліп кетпеу үшін, тәуелділікке. Қызықпау үшін. Иә, қызықпау үшін. Оған арналы психологиялық құралдар бар. Тяга дейді, ломка дейді. Тәуелді адам әрдайым іздеп тұрады. Емделсе де іздеп тұрады. Сондықтан өзі тяга болатын бір сағат дүние. Бір сағаттың ішінде адам егер де қолданысқа түспесе, немесе ойнамаса, ол өзі кетеді. Соған арнайы құралдар бар психологиялық. Сондай болған кезде соларды қолданамын. Мен қазір менде мүлдем жаңағы ойнағым келмейді, ешкім келмейді деп айта алмаймын. Кей кезде болып тұрады ондайды. Дегенмен өзімнің наставнигім бар. Яғни менімен жұмыс жасайтын психолог бар. Солармен әрдайым мен сөйлесіп отырамын. Немесе дәл осы жолдан өткен бір адам, яғни саған ақыл кеңесімен бөлісіп отырады. Бірақ менде мынандай сұрақта, мысалы, бұл деген менен әлі толық зерттелген жоқ, бірақ тұқым қуалау ықтималдығы бар бір әуестік, иә? Және бұл мысалы мәселе ертең елестетші мысалы Тамирис. Ақ ниетке тұрмысқа шықты, бәрі жақсы, бірақ ол ремиссия тоқтап қалуы мүмкін ғой. Мысалы бір жағынан күйеуің, екінші жағынан анаң болып жатса, сондай өмірге дайынсың ба деген сұрақты қойғым келеді жарнамадан кейін. Жарнамадан оралдық және жарнамаға кетпестен бұрын бір сұрақ қойған едім. Енді ақниет, өзің мойындайсың ғой, мен шыққандай мысалы әуесқой адам, мен толығымен арылдым, бітті, енді өмір жоламайым деген кепілдік бере алмайды. Ол мүмкін емес. Егер белгілі бір орталық ондай кепілдік берсе, демек дилетанттар деген сөз. Ертең мысалы сен қорықпайсың ба мынандай жағдайдан? Егер мысалы жаңағы ремиссиясы таусылса, рецидив болса, бір жағынан анаң, екінші жағынан күйеуің. Содан кейін ол мысалы тұқым қуалау мәселесі бойынша, ертең мысалы балаларыңда да сондай қауіп болуы мүмкін мысалы. Балаларымда сондай қауіп болады деп қорықпаймын. Бірақ күйеуім мысалы күйеуім болып кетсе, қайтып сол проблема туындаса, бірден тастап кетпеймін. Кетпеймін. Мен мамам 22 жыл болды, оны тастап кеткен жоқпын, бәрібір сүйем, қасындамын, көмектесуге дайынмын. Сол үшін де күйеуім деп болса, ол сен жүрегінің екінші жартысы емес па? Оны тастамайсың, барынша көмектесуге дайын боласың, қасында боласың. Яғни бұл ықтималдықта ескере тұра тұрмысқа шығуға дайынсың. Екеумізде махаббат болса, неге жоқ? Түсінікті, енді бұған дайын бол. О, мәс саған, оңғар, маған музыка керек. Маған музыка керек, өйткені Данияр қол көтеріп отыр. Мәс саған, мені көзіме сен алмай отырмын. Тұра тұр ақыл, Данияр өзі ғасырда бір сөйлейтін адам. Ия, кеттік. Ассалаумағалейкум, ақниет. Мен негізінде осы ақниетті кішігірім қолдап кетейін деп отырмын, өйткені жаңағы ішімдік жайлы айтып жатырсыздар ғой. Сондай жайт өзімнің басымнан да өткен 2 жыл бойы. Сонымен өзімде ішімдіктің зардабын шеккем. А, сенде де болды ма? Иә, менде де болды. Менде болғанда депрессия ондай емес, жастық шақ дейміз ғой. Күнде жейін, күнде той. Иә, сондай бір кішігірім сол, бірақ 2 жылдай сол ішімдіктің зардабын менде шеккем. Ол жерде ешқандай емдік, қалай айтсам болады,
дәрі жаңағы ондай көмектеспейді. Мен өзім қалай күресім айтайын ба сіздерге. Мен екі ай бойы үйде жатып, жаңағы уағыздар тыңдап, ішіндіктің зардабы қалай болады, одан кейін кафелерге барып сыртынан қарап отырам, ішкен адамдарды. И өзіме осындай түйін тіктінді, мен сонда мына ішіпаған адам сияқты сонда өз. Дата болсындай. Күйдемін бе? Иә, күйде болдым ба дегенде, сондай оймен мен қазір мүлдем жоламаймын негізінде. Енді жаңағы Ахмет бауырым айтам, өзі өзімен күреспесе ешкім көмектесе алмайды оған. Сенем оған, сенем. Камила. Ахмет, қош келдіңіз. Сізге бір сұрақ қойып кетсем, сіздің ата-анаңыз қарсы болмайды ма? Тамириске және Тамиристің анасына. Ата-анам өздерінің өмірлері бар, керемет. Менің өзімнің өмірім бар. Яғни толық сепарация деп аталады. Біздің менталитетке қиын негізі. Сіздерге айтайын. Еркек балалардың на гиперопека шеше жағынан, әке жағынан, жаңа кіші ұл кенже үйде қалады, әке шешемен бірге болу керек. Бәлкім кезінде дұрыс болған шығар ол, бірақ мен үшін қазір ол дұрыс емес. Әр отбасы ол басқа мемлекет. Артық деп ол. Бірге тұруға мен қолдамаймын оны. Сен үйдің кенжесің ба? Иә, үйдің кенжесімін. Жалғыз ұлсың ба? Жоқ. Кіші ұлмын. Үш ұлсың ба? А кіммен тұрады онда ата-ана? Әке шешемі өздері тұрады. Енді жас ұлғайған кезде бәлкім иә, өсе келе уақытымен егер де сұрап жатса көмек ретінде әрине бірге тұруға дайынсыз. Иә. Егер мұқтаж болып жатса. Ал былай егер төрт жаңағы мүшесі сау кезде, өздерінің қолдары өздерінің жеткен кезде мен бөлек болуым керек дейсің. Дұрыс. Бұл қазір шыққан тұжырым ба, жоқ әлде сені солай өсірді ме? Жоқ, мені әптен олай өсірген жоқ. Бана өзім айтқандай, мен кішкентай кезімнен, о, ертең өсем, әйел алам, әке шешеммен тұрамын, бұлай тамақ істейді, бәрін айтатын кезім. Аха. Бұл енді фундаменттен қойылатын дүние. Yeah. Кенже әке шешен асырады, бірге тұрайды деген. Олай болған жоқ. Жаңағы отбасым болғанның өзінде бір жыл ғана тұрдық әке шешеммен. Содан соң көштік Алматы қаласына. Бұл ойға қашан келдің? Бөлек болу керек әр отбасы деген. Сол 16 орталығында көзім ашылған кезде. А, олай да айтсам да болады, иә. Оған дейін мысалы. Шақ мырза, мен Ахметке сұрақ қойғым келіп отыр. Егер алдағы уақытта барлығы сіздерде жақсы болса, үйленсеңіздер, сіз ұлыңызды өзіңіздің қолыңызға аласыз ба? Өзіңізбен бірге тұрады ма? Және Тамириске осы жерде сұрағым, Ахметтің ұлын өз балаңдай қабылдауға, ана махаббатын толығымен беруге дайынсың ба? Бірінші кім? Иә, әрине. Отбасы болған жағдайда ұлымды өзіме алуға тырысам. Дегенмен әйеліміз, бұрынғы әйеліміз екеуміздің арамызда 50%-дан уақыт деген жаңағы шешім бар. Сот арасында ажырасқан кезде сондай шешім бар. Ол шешесінің қолында тұра ма, мен қолымда тұра ма, көре жатармыз қалай болатын. Балаға мен үшін ең бастысы ана. Бірақ әке одан жоқ болып кете қоймайды. Келіп уақыт бөліп, әңгіме айтып. Оның және да. Сен оған дайынсың ба, Тамирис? Өйткені енді Ахмет ешқашан ұлынан бас тартпайды. Әрине. Бұрынсында өзіме сондай сұрақ қоймағам, бірақ екі күн бұрын ол осы жерге келген кезде ойланып қалдым. Шынымен де баласы бар, не болады екен, үйленіп кетсек деп. Сол кезде ойланып, әрине қабылдаймын. Өз баламдай жақсы көруге тырысамын және тіл табысуға тырысамын. Енді тырысамын деп неге айтып отыр, өзі ана болмағаннан кейін білмейді ғой жалпы. Ана баланы қалай жақсы көретінін. Бірақ енді ұлым ретінде қабылдауға тырысамын мейлінше, ақылым жеткенше дейсің. Иә, кіміз айт? Қош келдіңіз. Сізге сұрақ қояйын. Негіз қанша жыл болды дедіңіз? Емделгеніңізге қанша жыл болды? Тазалықта жүргеніме 8 ай болды. 8 ай? Иә, 8 ай. Емделгеніңізге 8 ай. Өзіңіздің емделгеніңізге қанша уақыт болды? Жоқ, 5 ай мен емделдім. Сіз емделдіңіз, 5 ай болды. Иә. 5 ай емделдім. Содан соң 3 ай, міне, қазір социумдамын. Яғни 3 ай, 3 айдан бері ішпедіңіз, иә? Жоқ, 5 ай, 8 ай. Енді 16 орталығына түскеннен бастап. Былтыр 90-ның, иә. 8 ай негізі ол толық емделді деп ойламаймын мен. Дұрыс айтасыз. Атамирис, сен қорықпайсың ба? Полностью емделмеді. Ол егер даже емделгеннің өзінде өмір бойы сенде қорқыныш болады. Сол жолға түсіп кетпей ме екен деген қорқынышпен өмір сүреді. Тағы да сіз толық емделмедіңіз, сізге қалай сот шешімі 50-50 шығарған. Балаңызды көруге мен, например, ана болсам, сіздің әйеліңіз болсам, сізге қарсы болатын едім. Жақсы.
баланы көріп тұруға. Ол азарысқан кезде ондай қатты проблем болған жоқ, тағы да айтып өтейін. Азарысқан кезде ондай қарзылар, мәселелер мен ішімдікке салынып қуған ондай болған жоқ, әлі қатты болған жоқ деп айтсақ болады. Сол кезде сот шешімі болды. Одан кейін өткені 2 жыл, жоқ, одан да көп болды. 2,5 жыл болды міне. Сондықтан ол шешім өзгерген жоқ соттан. Солай айтайын сізге. Сіздің айтқаныңыз өте дұрыс. Ол толығымен жазылды деп саналмайды. Сегіз ай ремиссия өзі аз уақыт. Негізі 3 жылға дейін қайтып оралуы мүмкін ондай ауруларға. Басқа да, например, ішімдік дегенге дейін, если 4 жыл, 5 жыл болса, онда сенуге болады адамға. Мүмкін ол бармайды, сенімділік жоғары. Бірақ 50-50 деген 3 жылға дейін болады да, сіз толық жазылған емессіз. Тағы да сұрайын дегенім. Тамиристен сұраған, қорқыныш болады ғой, всегда сенде. Қалай, например, анаңмен шаршадың ғой осы күнге дейін күресіп, тағы да өткен өмірінде бір қорқынышпен өмір сүруге қорқпайсың ба? Аздай қорқыныш бар енді, бәрібір. Бірақ, мысалы, қайтып оралса, неге ол оралады? Отделать нечего, да? Мүмкін. Сол үшін оған басқа қазір... Ұстан, депрессиядан. Не үшін оралады? Сіз сол ішімдік жүрген кезде достарыңыз болып, араласатын, сол достарыңызбен полностью араны өздіңіз ба? Жоқ. Ең жақын достарымнан үзген жоқпын. Олар мен үшін өте маңызды жақын достарым. Бірақ олар енді мен сияқты ішкен жоқ ешқайсысы. Сол ішімдікке қатты салынған тек қана өзім. Олардың әрқайсының өз отбасылары бар. Өздерінің жауапкершіліктері бар, олар оны түсінеді. Олар мен үшін уайымдап, жаңа орталыққа жібергенде шығарып салған кезінде. Олардан мен ешқашан бастап. Ішімдік ішкен бірге достарыңыз бар. Иә, олар мен келген кезде қазір ішімдік ішпейді. Мен жоқ кезде өздері ішетін шығар. Енді ол әрқайсының өздерінің таңдауы ғой. Нәзік. Ақниет, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Сізден сұрайын дегенім, сіз бағана айтып кетіп жаттыңыз, бөлек тұруға өзім қабылдадым шешім. Неге сіз кенже баласы болып сондай шешім қабылдадыңыз? Түсінем, егер де қыз баласы соны айтып жатса, бірақ та неге сіз оны қабылдадыңыз? Сіз кенже баласыз ғой. Сол жаңағыны айттым ғой. Мен ол менталитетке сәл пәл қарсы емеспін енді. Әркім қайталап айтайын, өзі біледі қалай өмір сүретінін. Бірақ әке шешемнен қазір мысалы толық. Брат, ренжіме, иә, мен де кенже баласымын. Ондай әр семьяда әртүрлі ғой. Менің жағдайыма келетін болсақ, менде анам жалғыз қалған жоқ, әпкем бар, кіші әпкем бар, бірге тұрып жатыр. Біз үйленгеннен кейін 2-3 ай үйде тұрдық, одан кейін бөлек шықтық. Ол өзіміздің обстоятельствоға байланысты. Бірақ мен саған айтқым келіп отыр, болашақта сен анаңды, ата-анаңды жалпы қарттар үйіне өткізіп салмайсың ба деген менде кішкене қорқыныш бар да. Қарттар үйіне? А. Иә. А. Қарттар үйіне өткізіп салмайсың ба деген кішкене күдік болып тұр, өйткені керегі жоқ, ол кісілермен кішкене тікелей байланысты болып, хотя бы жанында болған достау негізі. Жақсы. Негізі әр ситуацияға да байланысты негізі. Жоқ, мен сәл пәл дұрыс емес түсіндірген шығарып сізге. Толығымен сепарация деген эмоциональный және физикалық. Яғни бұл не үшін жасалады? Адам самостоятельный. Өз өзі жауапкершілік және осознанность туындыру үшін орталықтан кейін сондай рекомендация бар. Соны қолдау ретінде абылай әке шешемді қатты жақсы көремін, сыйлаймын әрине. Қарттар үйіне өткізбеймін дейсің. Қарттар үйіне өткізу деген. Мен мына жерде абайға сұрақ қойғым келіп тұр да. Абай, сен не үшін қазір бөлек тұрып жатырсың? Мысалы, сен де үйдің жалғыз баласысың. Коля да үйдің жалғыз баласы. Колялар жоқ, жалғыз баласы емес пе? Сіздер мысалы бірге тұрып жатырсыздар ғой. Ал сіз үйдің жалғыз ұлы бола тұра неге бөлек шықтыңыз? Оның себебіне, себебін ашық айтпадыңыз ғой, айтып өтсеңізші. Иә, себебін айтпаған себебім, өйткені уақыт оған көп уақыт керек деп айтуға. Ол жерде мысалы, иә, оның бәрін айтуға мысалы көп айта бересің ғой, ол жерде сет ұстамайды. Оның үстіне мысалы біз жұмыс қалада да, мысалы біз жақта алыстау кішкене, мысалы талғардан төмен тағы да жүру керек деген сияқты. Ол жерде сет ұстамайды деген сияқты. Енді көбінесе керекті бізге нәрселердің бәрі қалада дашы, и оның жолдың өзі уақыт алып тастайды деген сияқты. Кішкене соған келе біз қалада тұрып жатырмыз. Енді отбасылық шешім бір. Иә, отбасылық шешім, және ол анамның батасын алып кеткен болатынбыз. Және осы бұйыртса, бір-екі айдан кейін анамызды қайтадан өзіме алып келемін. Еншілеріңізді алып шықтыңыздар, иә? Еншілеріңізді алып шықтыңыздар ма? Үйден еншілеріңізді алып, бөлек шығуға рұқсат алып, сөйтіп шықтыңыздар ғой? Иә, солай. Онсыз болмайды ғой. Құттықтаймын. Кірісіп кетіпсің ғой, братлан. Мына жерде бар ғой.
Мен айтайыншы, кішкене интеллигент болып кеттік деймін да, негізі серьезный проблемаға дұрысынан қарап отқан жоқ. Тамирис, сен өзің көзіңді ашып, кішкене дұрысынан қарап проблеманы айтқаның дұрыс сияқты. Андай бәрі керемет, бәрі күшті деп тақырыпты жаба салғаннан гөрі, ертең күні сен болашақ жарыңды таңдап отырсың ғой, әлі толықтай емделмеген 8 ай. Сен мысалы өзің 22 жылдай анаңмен күресіп келе жатсың, әлі толықтай емделмеген адаммен қалай сен өзіңнің тағдырын тағы да байланыстырып, өмірінің соңына дейін қайтадан сол проблемаға өзіңді алып келе жатсың деймін да. Мен сендерден ешқандай бір жұптық ара қатынас әлі де көре алмайтын сияқтымын, өйткені сен уже шаршаған сияқтысың да, түріңе қарасам. Өзің айтпайсың ба проблемаң нақты андай бір өтіріктен түр жасап, бізде бәрі жақсы, бәрі керемет сияқты дегеннен гөрі нақты проблемаларыңды айтсаңдаршы осы жерде тұрып. Кенже нақты проблемасын айтты, олар қазір үйленіп кетейін деп жатқан жоқ қой, ол барлығын ашып айтып отыр. Екеуі барлығын не істеп отыр ғой, анасын да емдетіп беремін деп отыр, мысалы барлығын ашып айтып отыр ғой. Қазірден уже симпатия пайда болды ғой, екеуінің арасында керемет кездесу болып жатыр, уже адамда ұнату сезім басталады, ары қарай махаббатқа жалғасады. Ол жайдан жай қазірден бастау керек қой. Жоқ, енді кенже, кейбір жігіттер мысалы сенің кредитің бар болса, махаббатымды өшіре саламын деген күшке ие. Кейбір қыздар сен тіпті ішімдікке салынсаң да мен сенсіз өмір сүре алмаймын деген сезімге ие. Енді соңғы статистика соны айтып жатыр мысалы. Яғни сен айттың ғой, қанша жақсы көрсем де қыздың кредиті болса, мен оған үйленбеймін, сау бол деп айтамын деп. Қыздың ондай мүмкіншілігі жоқ та. Мен жақсы көремін, болды енді құрбаным. Шақмырза, енді осы жерде Дәулет пен Балназымның да ситуациясы болды. Иә, Дәулет Балназымның өзі тәуелді болды ғой ішімдікке. Соның өзінде қазір Балназым екеуі ара қатынас құрып, қанша жыл уақыт бойы күресіп келіп, қазір некелерін қиды, қасында бірге жүр. Ол махаббаттан ба или тәуелділікте, жаңағы махаббаттан бірге жүр ғой енді. Соның өзі бір дәлел ретінде қарауға болады ғой. Дәулет ол кезде ондай ішімдікке ондай жақын адам емес еді бас кезінде. Екені осы 6-шы маусымда қиды ғой, қалай Дәулеттің мына жерде кейбір кездері жүре алмай жатқанын көрдің ғой. Жоқ, 3 жылдан уже соңғы уақыттарда ғой, басында екеуі танысқан кезде ондай ішімдікке ондай ара қатынасы ондай болған жоқ сияқты еді ғой менің ойымша. Иә, болған жоқ. Басында екеуі танысып барды. Ол Дәулеттікі былай еріккеннен барып ішу емес, оның ауруы бар ғой. Алкоголь ішпесе ол талат бірден. Өте қатты судороги, ол адам қорқатындай нәрсе. Сондықтан соның алдын алу үшін жігіт іше берген және күнделікті бір өзінің дәстүріне айналып кетті. Бірақ бұл жердегі мысалы нақты тоқетер нүктесі қандай? Балназым некесін Дәулетпен қай маусымда қиды? 6-да қиды. Яғни Балназым білді, міне осылай талма ауруы бар, алкогольдік жаңағы мәселелері бар, басқасы бар, бәрі бар, ата-анам қарсы, бүкіл әлем қарсы, кенже қарсы дегенге қарамастан некесін қиды, қазір бірге емделіп жатыр. Енді нәтижесін айту әлі ерте, бірақ енді жақсылыққа жорайық. Жарнамаға кезек берейік. Жарнамадан кейін тағы да бір тосын сый бар. Енді Ақниетке бұйымтайым бар десем болады. Не екенін жарнамадан кейін көресіз. Иә, расымен де Тамиристің алдында бір қиындау таңдау тұр деп айтсақ та болады. Өйткені 22 жыл бойы анасының тәуелділігімен күресіп келген қыз енді ұнатып отқан жігітінде де дәл сондай проблема бар. Ол жоқ деп айтып отқан жоқпыз, және Ақниеттің өзі де оны мойындап отыр, бәрі болуы мүмкін. Бірақ дегенмен мысалы Ақниет, сен өзің егер мысалы тура сондай әуестікке бейім әйелді жарғап алатын ба едің? Иә. Ол әрдайым дұрыс шешімге келуге болады. Адам проблемаға келгеннің өзінде әрдайым ойлануға болады. Сондықтан егер де шынайы махаббат, қазірде махаббат туралы көзқарасым өзгеше әрине. Бірақ сол 6-шы стадияға махаббатқа келген сәт болсын, соған дейін жолдағы сәтке дейін болсын. Иә, неге алмасқа? Негізі мынандай бар емес пе? Ер адамға қарағанда әйел адамның тәуелділігі емделу өте қиын, тіпті кездері мүмкін де емес деп айтып жатады ғой. Бар ма ондай негізі айырмашылық? Әрдайым соны естимін негізі. Бірақ психологиялық тұрғыда ондай қатты не жоқ. Бірдей, иә? Иә, ондай. Бірақ көп сол кетіп қалған кезінен неге әйел адамның ішімдіктен болсын, ойыннан болсын емделу қиын? Өйткені эмоционалды әйел адамы. Мысалы, қашан адам ішкісі келіп кетеді? Әйелімен ұрысқан кезде балаң айғай шу бірдеме болып қалды, бір депрессияға ұшырадың, мысалы мүлігіңді тартып алды,
біреудің бір мәселесі болып жатыр, анаң ауырып қалды деген сияқты күйзеліске түскен кезде, әйтеуір бір шығу жолын іздейсің, мына депрессия қысып кетті деп. Әйелдер бұндай жаңағы эмоционалды болғандықтан, бұндай күйзеліске жиірек түскендіктен, бәлкім сауығуы да қиындырақ болады. Мысалы қара, мына жерде бір көріністі көріп отырмыз, иә? Тамерис айтып отыр, біз әлі 2 күн таныспыз, 3 күн таныспыз. Стримде алғы қыздар, маған бұл ұнамайды. Ертең бұл мысалы алып келеді ғой белгілі бір мәселелерге. Сен неге анаумен сөйлесесің, анаумен сөйлеспе, мынаны жасама, бұл қызғаныш. Сен соны қазіргі таңда емделіп жатқан шағыңда қаншалықты көтеруге дайынсың? Алғашымен біз бағдарламаға келдік, танысып жатырмыз әлі. Соны айтамын. Мына жерде көп сұрақ қойылып отыр болашаққа. Иә, болашақ. Үйленгенде былай-былай кішігірім ыңғайсызданып қалдым негізі. Бірақ әлі танысып жатырмыз ғой. Ол түсінікті ғой, бірақ сен мысалы Тамериспен емес, басқа бір Айгерім деген қызбен таныс, ол да сенді қызғанады. Яғни бұны көтеруге қаншалықты дайынсың? Яғни сен қазір ара қатынасқа дайынсың ба жалпы? Иә, дайынмын. Жоқ, әлде мен әуелі сауығып алайын, содан кейін стресстерді көтеретін жағдайға келгенде ғана бастаймын демейсің? Дайынмын, бірақ алғашқы приоритет и ценности, иә? Ол менің ұлым және менің адам ретінде дамуым. Ол бірінші сатыда тұрған дүние. Егер де әйел адам да сондай және қарым-қатынасты, болашақта болатын махаббатты менмен бірдей сатыға қоятын болса, онда бәрімен жұмыс жасауға болады. Ақниетке сұрағым бар еді. Тыңдап тұрмын сізді. Мен осы тақырып маған өте таныс тақырып, себебі менің анам да әкем де анам ішіндікке жақын болған, әкем осындай жағдайларға сіздегідей жақын болған. Сол кезде анам өзін ұстаған менде әкем қайтыс болғанда ол одан бекер ішіп кеткен еді. Сол кезде мен өзім жалғыз қалған едім. Сіз егер де бір жағдай болып қалады, яғни таныс, құдай сақтасын, бір жағдай, бір қайтыс болады, сол кезде өзіңіз қалай сол жақтан шығарын білмей, либо ақша қатты қысылыс болғанда қайтадан ойынға салып, өткен бұрында шықтыңыз, ішіп кетесіз, иә? Тамерис өмір бақи осымен күресіп келді, болды, ол да шаршады, болды, мен шаршадым, өмір бақи шаршадым күресуге, иә? Сол кезде бала осылай мен секілді қалып қалмай ма? Жақсы, керемет сұрақ. Мен сізге айтайын, маған басқа тәуелді адамдарға қарағанда оңайырақ. Себебі мен орталықтың негізін салушы болғасын, әрдайым күн сайын сөйлесетін адамдарым, көретін дүнием сол емделу. Әрдайым, егер де менде қиын жағдай болатын болса, хабарласатын адам бар. Мен психологиялық құралдардың бәрін жақсы білемін. Тягымен күресетін. Ең бастысы шындық ішіңде ұстамау, біреуге айту. Басталып жатыр ма, сөйлес. Жасырып қалма. Айтам дегенде, Ақниетті өте қолдаймын. Неге біз оған жаман айтпай жасырып болмайды дейді да, кесе береміз. Ішем ба, келе жетті. Ол деген келешектің әңгімесі ғой. Қазіргі осы жерге келген Ақниеттің ғажайып әңгіме ғой. Тамерис деген 20 жыл шешесі күрескен ғой ішімдікке. Көзқарасы өзгерген жоқ. Ақниет келгенде көзқарасы өзгерген, ол ғажайып әңгіме ғой. Неге деген осыны деген талқыламаймыз? Неге? Енді оған қалай талқылаймыз? Оған қуандық. Жоқ, соған басқа оны көмектесемін дейді. Иә. Соған деген көңіл бөліп отыр. Значит, ол деген уже осы келешекті әңгімесін оны жамандамай, енді оны қолдау керекпіз ғой. Қолдайық. Толығымен. Бірақ мысалға қараңыздаршы, осы студияда отырып, мысалға Ақниеттің қаншалықты төзімді және кез келген бір стресске төтеп бере алатынын бақыладық. Мысалға бір емес бірнеше сұрақ қойылды оның тарапына, небір ашуланған жоқ, небір негативті дүние айтқан жоқ, сабырлы өте. Сұрақ қойым десе, иә, мен сізді тыңдап тұрмын деп, түсінесіз бе? Өмірде де дәл сондай меніңше мінезі. Ертең бір қиындыққа тап келсе, осылай сабырлықпен шешетін сияқты барлығын, және бір проблема болмайтын сияқты болып көрінеді. Одан басқа өзімнің пікірім айтып кетейін. Сен деген қазір деген реабилитациясың ғой, 3 ай болды. Үш ай болды шыққан. Қазір дисциплинаға қалай болады, спортқа қалайсың, жақсынсың ба? Иә, спортқа дегенде мен қазіргі қатты қызығатыным би, мен бачата билеймін. Одан басқа спортқа жақын болсаң, мен өзімнің көмегім етем, өзім саған көмегім көрсетейін, мен де өзім спортпен күнде айналсам. Бірге спортқа барайық дейсіз ғой. Көрген болса бірге қолданайық, тауға шығайық. Жақсы, уақыт келіп отса, әрине көп рахмет. Бір-біріне көмектесіп жатқан халықты көргенде тамсанасың. Не ғой, бачатамен айналсам деді ғой. Келесі бір кездесуге, мысалы, сондай бірдеме ұйымдастырып келуге бола ма? Бачатаға кездесуге ма?
Тамириспен. Кишерифкен маан негізі кішкене. Ол қиын, бей қиын емес. Бастысы өзін еркін ұстау. Бізекші, әр кездесуге бір тапсырма берсек, таныстықтары кішкене жеңілде өтет. Келесі бір ортаға шыққан кезде, бір бачата бейін дайындап келу тапсырмасы болсын. Оның үстіне қазір енді уақытымызды да үнемдейік бір жағынан. Негізі, білуімше, гитараны қолға ұстаған жігітті ұнатпайтын қыз жоқ. Айттым ғой, мен Ақниетті бұрыннан бері танимын деп. Бұрыннан бері қалай танимын? Басқа бағдарламада қатысушы болған, жаңағы ақша жарысында. Сол кезде бір өзінің ерекше өнерін көрсеткен еді, сол қолға салам деп айттым ғой. Гитара бар студияда. Көрсетсең бола ма, неңді? Ойнап берейін, бірақ ән айтпаймын бүгін. Әнді жақсы айтасыз ғой. Бүгін ойнап берейін тек қана. Бүгін тек қана ойнап. Ән айтатын уақытта келеді өзі. А, жарайды, келістік. Ендеше студиямызда гитара бар, болса алып келсек. Негізі жігіт сегіз қырлы бір сырлы болу керек дейді ғой, сол бір қырын көрейік, қырын көрейік. Өз әлпел кетіп тұрған жақсы. Ғашық болмауға шанс жоқ, таныстық жалғаса ма? Жалғасады. Әрине жалғасады, керемет. Ендеше келесі кездескенде бачата, содан кейін бәлкім жалғасып жатса, онда бір ән. Келістік пе? Әрине. Келістік, шығарып салайық.